Енді мәдени жаңалықтарға кезек берсек, отбасы күніне орай ұйымдастырылып жатқан іс-шаралар легі жалғасуда. Тараздағы колледждің бірінде мереке қарсаңында Food Fest Тараз фестивалі өтті. Оның аясында аспаздар тағам жасаудан бақ сынасты. Ұмыт болған ұлттық тағамдар ұлықталған іс-шараға әріптесіміз Жомарт Есқара куә болған еді. Бейне материалға кезек берейік. Ұлттық тағамдар фестивалі Жамбыл индустриалды колледжінде өтіп жатыр. Мұнда кіреберістен дәл осындай қолөнершілердің әдемі жұмыстары көмкеріліп тұр. Ал іс-шараның басы арнайы саптық түзеуден басталды. Онда бүгінгі фестивалдың ұйымдастырушылары Тараз қаласының әкімдігінің өкілдері сөз сөйледі. Ұлттық тағамдарды насихаттау, әсіресе қазіргі таңда қолданыстан тыс қалып бара жатқан, ұмыт болып бара жатқан тағамдарды қайта айналымға қосу, оны дәріптеу, насихаттау негізгі біздің мақсатымыз. Біз фестиваль өтіп жатқан білім мекемесінің асханасына келдік. Көріп тұрғанымыздай мұнда қатысушылар жеті дайындалып жатыр. Дәл осы жерде қазір әр қатысушы өзінің ұсынатын тағамдарын әділқазылардың көзінше даярлайтын болады. Өз көзегінде әділқазылардың беретін бағасын көреміз, жеңімпаздарды бірге анықтайтын боламыз. Жайып, ортасына жаңағындай әртүрлі көкөністерді салуға болады қазіргі кезде. Жалпы мына қатысушылар саны бізде бүгін 6 қызметкер, жалпы осы Сағзабат ауылының тұрғындары өздерінің өтініштерін берді. Осы ұмыт бола бастаған ұлттық тағамдар насихаттау бойынша, жастарға үлгі-өнеге көрсету бойынша, жалпы мынау асты қалай дайындау керек, ас мәзірін қалай жасау керек, ұлттық киімге де аса мән беріліп отыр. Айта кету керек, бүгінгі жарысқа енелер мен келіндер қатысты. Талапқа сәйкес олар 3 сағатта бір-бір ұлттық тағамнан даярлады. Жарыс қорытындысы бойынша жеңімпаздарға қаржылай және асханаға қажетті жабдықтар табыс етілді. Ақшалай 300 мың теңгенің сертификаты. Жомарт Есқара, Асылжан Шымкент, Айқын Ақпарат, Тараз.